Ма, у, Маша дейтін кетіп қал. Так, все. Хей. Барлықтарыңа сәлем, достар. Сіздермен бірге бұл мен Ринат. Чё там, қалайсыңдар, достар? Ю, мынаны қараңдар. Бүгін Маша кетіп қалды. Мә, менің миым да жеді ғой. Ну, жоқ, ешкім жоқ. Өзім енді кайфовый. Той, кім звондап отыр? Ну, алло. Алло. Про? Чё там, ну? Не болды? Короче, мен саған келіп тұрмын. В смысле келіп тұрсың? Ой, бля, міне. Ой, бля, міне. Ой, бля, болып тұр ғой сол. Мен күтіп алмайсың ба не сен сонда? Қаяқта келатсың? Келдім ғой мен уже. Ага. Ка. Көпірге келатсың ба? Білесің ғой, анадағы жол ше? А, все, все. Так, все, мақұл, давай. Алдына шығамын ғой. Хей, барлықтарыңа сәлем, достар. Амандасып қойыппын ғой. Мә, мен дейтін. Енді кайф, мә, машинада миым кетеді. Енді мына нуб шықты ғой. Ой, ё-моё. Мына тупой не мініп алған. Нуб. Ей, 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 қайтармаймын мен саған машинаны. Ей. Тупой. Қалайсың, родной? Родной, не досым, қалайсың? Нуб, сен жоқ кездің. Ана қарашы, мынау нервыма жетті мына тауық. Короче, алдымда жүрмей қойшы, алдымда жерге наклейка қылып кеттім. Алып алдым, қарасай. Наклейка қылып. Мынау кәдімгі мыжылып қалған ғой, еба. Нуб, қалайсың? Чё там, ауылда не қызық болды? Кет. Ауылда сол. Жаяу кел, жаяу кел, жаяу кел. Мен саған бірдеңе айтайын да, көтім тырысты да қалды ғой мен. Болды, Ринат. Көтім тырысты да қалды мен. Әңгіменің бәрі көт болып кеткен жоқ па, одан да басқа нәрсеге ауыстырайықшы. Сындырып тастаған. Короче, нуб, сен жоқ кезде дейтін чем, үйге Маша келді, ол Маша уже қайтып кетті. Маша келді. Маша моя, родная моя. Ол қайтып кетті уже, кеше келмейсің ба? Ой. Короче, ше, гитара тартып үйреніп алғанмын ғой, короче, ауылдың қыздарын үстеп ше, үстеп ше. Не, біз нуб еркек. Айырасың ғой, короче, үстеп тұрам. Анада, короче, не істеймін ғой, короче, ауылда, короче, пақай. О, давай. Ауылда, короче, пақай етемін ғой, короче, бір кезде көрек алынбай ғой, жерден суырып алғам ше. Сөйтсем ше. Қол кетіп қапты да, ана күректе шеш. Мә, мен сені кәдімгідей сағынып келіппін. Кет, мына машинамен бір аралап батайық, мынаған өзім сиямыз ба екеуміз? Жоқ, сыймайсың. Тупой. Онда кет, мен давай десең. Қараса, үйді қараса, үйді өлтіріп жібердім ғой, ананы қарасай. Тоқта. Мынау, точно сен үйің ба? Иә, мен сатып алдым осы үйді. Ба, тоқта, мен сені ше, чё-то көрдім ғой мен сені анау Инстаграмнан, Не көрдің? Инстаграмға. Не, сен машина сатып алдың ба, не? Қаны машинаң? Ол машина уже қайта сатып жібергем. Қайта сатып жібергем мен оны. Машина. Короче, нуб, мынау сенің бөлмең болады. Нуб, қара. Ұнай ма бөлмең? Мынау менің бөлмем болады. О, әдемі. Нормально, былай. Қан сен. Қан сен бөлмең. Жоқ, мынау мен бөлмем болды. Мақұл, онда осы сенің бөлмең болсын, онда мынау менің бөлмем бола салсын енді, жарайды. Менің бөлмемде балкон бар. Менің бөлмемде балкон бар. Ну, фу, мә береміз, болды. Бермеймін саған немді. Бөлмемді. Мына жақта екі жағында туалеті бар, вообще кайф, короче. Жарайды, ну, не істеп жатырмын мынау? Нуб. Тупой, неғып сындырып кетесің? Шомыласың ба, нуб? Мә, сасып кетті, ну, фу, ё-моё. Так. Нуб, тупой. Не қылып жүрсің мына жерде? Тупой, қара, бит секрет бұл жаққа. Опа. Опа, ей, тер. Қала, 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 қала. Сен жүзе алмайсың ғой, нуб. Оп, оп, оп. О, мына саяқ жеріне барып алдым, саяқ жеріне. Ой, красавчик. Мына үйдің іші кайф, қарашы, мына жаққа дұрасың, ох, мына жаққа. Короче, мынау секірген кайф қой. Маған батут керек, батут жасап бер маған. У, кайф ша. Опа, опа, мен де істей аламын ғой, қара. Ё-моё. Ой. Сен ішпен түстің ғой, айбы ішіне. Күн деген жанып тұр ғой, ема, мына жаққа жатайыншы мен дейтін. Мынаны. Оп, қара, қара, қара. Етіп қойып. Ойбу, нуб. Әй, нуб, ағай, сен дейтін сол баяғы нуб болып қалыпсың ғой, ә? Алло. Миды ашпа,